Мы же сказали, нету. Снимать? Нет. Почему вы меня называли фашистом? Потому Ответьте что на вы это. разговариваете так. Что? Вы нацисты, вот приметы. Как это нацисты? Я имею право получить казахский меню. Получить казахскую информацию. Конституцияда ата заңда жазылған құқықты талап етіп жатырмыз. Қабылдамайды, отырмайсыздар. Сіздерге рұқсат жоқ дейді. Мынандай кафе. Бізге болмайды. Ne için girdiniz? Harcada. Шығып кетіңіздер, ренжімесеңіз. Шықпаймыз. Сіздер заңды сот алдында жауап бересіз. Маған керек жоқ. Біз қандай заң бұздық? Бізді бұздық. Сіздер заңды бұзып отырсыздар. Қандай? Айғайлап отырсыздар мына жерде. Тұрады да, мы межнациональная страна дейді. Мен оның дым қатысы жоқ қой, бізге қазақша мәзір сұрап жатырмын. Мен қазақша ақпарат алуға мен құқым бар, право имею деп орысшам жеткізгенше сөйлеп жатырмын. Содан кейін жақсы деп те айтпайды, не үшін екенін де айтпайды, біз не үшін деп сұрап тұрсақ, бүйтіп бұрылып кетіп қалды. Жолда администратор кісі, сол әйел кісі, фашист, анау мынау деп сөйлеп кетіп бара жатыр да, не сөйлеп жатқанын мен түсінбедім негізі, бүйтіп ести алмадым. Сонымен болмайды, андай жүрегім түсіп қалды да, мен өмірімде фашист деген сөзді өзім жағыма естіп көрмегенмін. Болмайды. Вы отказали қазақша менен сұрағаныңыз үшін националист, фашист деп айтты. Қазақ тілін талап еткендерге националист кейін социальный медиада мына ресторанға қатысты компания бастаймыз. Кешірім сұрасын. Қазақстан Начальник этой Мой телефон. Я извиняюсь за прошедшее недоразумение и за сказанные мною слова. Моему поступку нет оправдания. Мне очень жаль за прошедший инцидент. Обещаю, что больше такого не повторится. кешірім сұрасын. Штраф салады. Мен талабым сол әкімші жазаланса, жаңағы мылтықпен екі қызметкер жазаланса, бізді қорқытуға келген мылтықпен мен қылмыскер емеспін, мен өзімнің құқығымды талап еттім ол жерде. Одан бөлек кафенің басшылығы жазаланса деймін. Себебі бәрі бізден қызмет етуден бас тартты. Солар жаңағы жазасын алып заңды түрде біздің алдымызда, қазақ елінің алдында кешірім сұрасын деймін. Себебі фашист, нацист деп айтуға олардың құқы жоқ. Мен қазақ тілін талап еткенім үшін деп өзім есептеймін.